Кырпык какпай ел тыныштыгын күзөтүп жүргөн чекарашылардын кәсиби мерекеси. Быйыл элибиздин чекара кызметине 30 жыл толуп отур. Күнү кеше аскери борш өтөө кезинде жан тапсырган Бейбит күнүн батырларынын эскерткичтерине гүл коюу расымы өттү. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі елдің мемлекеттік шекарасын күзетуге арналған арнайы қызмет. Мемлекеттік шекараны сенімді түрде қорғап күзету шекара қызметінің маңызды міндеті және ол ел басшылығының жіті назарында. Бұл 30 жылдардың ішінде біздің шекарашыларымыз Қазақстандағы ата бабамыздан қалған мұра боп қалған ұлан-ғайыр жер, яғни 15 мың километр, яғни шақырымдық шекараны қорғап сол жердегі не бір қиямет күндерден бастарыңыздан өткөрдіңіздер, құрметті шекарашылар. Бұның барлығы отан алдында, ел алдында, еліміздің ішкі сыртқы жаулардан сақтап қалуға кезінде бұл күндіз-түні қырағылықпен қорғау бұл сіздердің азаматтық борыштарыңыз. Сіздерге бүкіл еліміз болып, жұртымыз болып, жалпы халық болып сеніп отырмыз. Рәсімде жауынгерлер аты мәңгілік қалатын батырлардың ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойды. Жан тапсырғандар қатары осымен тоқтасын деген тілектерін де жеткізді. Біз осындай іс-шаралар өткізудің алдында әрқашанда өзіміздің осы өмірден өткен жауынгерлік достарымызды еске аламыз. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бізде қазақтарда өлі разы болмайды, тірі баймайды дейді. Сондықтан біз осы қызмет атқару барысында шейіт болған өмірлері үзілген азаматтарды соларды есте ұстаймыз. Бүгінде Қазақстанның ұлан-ғайыр шекарасы шеңгелдеген, түбегейлі бекітілген. Мұны президент Қасым Жомарт Тоқаев та сән мәрте қадап айтты. Тахмина Талибжанова, Нұрланбек Тұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.